Вот, Миша, посмотрите, телефон пытается на фотографию. Посмотрите, пропустите. Я не могу, сейчас надо ехать. Бұл Қазақстандағы Қытай елшілігінің кеңсесі. Қытай жеріне өту үшін құжат жасатуға келген 100-ден астам азамат бірнеше айдан бері көрген күні кезекке талас екенін айтады. Оралман студент жаз бойы Қытайға ата-анасына жете алмай, тағы 10 күнде демалысын елшілік алдында аяқтағалы отыр. Кезекте тұрғандардың енді бірі Қытай медицинасының көмегіне зәру. Алтайлық қызым аурухананың жансақтау бөлімінде. Оның миы күннен күнге құрғап бара жатыр. Тура қазір көрмейді, ештеңені сезбейді. Жасанды жолмен тамақтандырам. Емдеуге Қытайға жеткізуім керек. Міне мына кезекте баламның суретін көрсетіп, барымша түсіндіріп жатырмын. Елеп жатқан ешкім жоқ. Сказать, когда бр, когда балала к себе бар, беременные к себе, мы узн беременным, кишерам обморок кладу, он кладу мне очередь первым тарая на тормоз. Шимье курдым мин, бургуны чип садам хавлдайд, без денега очередь пин кредит мы золото загадам. Сонун харанг, харагам она ахшаланда, сразу килисалата улар кредит. Килисис пин кредит. Кезекте тұрғандардың арасына кіріп, өз қызметін ұсынып жүргендерде болды. Олар ақысын төлесен, құжатты тездестіп жасап береді екен. Келісім кезінде таспаға түсіп қалған делдал азамат камераға қол жүргізбек болды. Бір жармай кезекте тұрып, визасына қол жеткен Жанар Түлкебаева, шекара асқалы тұрған кезде бірақ құжатының қате толтырылғанын байқаған. Елшілік қызметкерлерінің қатесі үшін шығынға түстім. Одан қала берді, тағы сонша кезек күтуге мәжбүрмін деп ашуланады қала тұрғына. Самолеттің уақытысы болды маған. Уже нелерді документті өткізіп атқанда қыз маған айтты, сіз қана өте аласыз, қызыңыз өте алмайды деп қалады деді. Суретін бәрін жабыстырып тұрып, мен қызымның фамилиясын жазбаған. Мен 80 мыңға сатып алған билетімді кеше маған 33 мың теңге қолыма ұстатты болды. Қытай елшілігі аптасына 3 күн 2 сағат 45 минут ғана жұмыс істейді. Дәл осы кезектің талай адамға қырсығы тигенін айтып, өткен көктемде азаматтар наразылық білдірген еді. Қытай елшілігі әлі күнге бұл мәселе бойынша ешкімге де жауап қатпай отыр.